Қайырлы кеш, ұлысапта көрермені. Екі апта болды, қарғын судың кесірінен Қырғазағы үрей құшағында. 12 облыста төтенше жағдай жарияланды. Қызыл судың қаупі әлі сейілген жоқ. Дәл қазіргі жағдай қандай? Тасқын су кезінде қырылған малдың өтемақысы төлене ме? Жалпы билік су тасқыннан зардап шеккендерге қандай қолдау көрсетпек? Ал қызметіне сай емес деп ескерту берген шенеуніктерді Тоқаев кетіре ала ма? Үй күйсіз қалған халыққа олигархтар неліктен барынша қол созбай жатыр? Тіпті халықаралық экономикалық форумда өтпейтін болды. Айтпақшы, сенат тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жазаны күшейтетін заң жобасын мақұлдады. Енді оған президент қол қою керек. Белсенділер тобы бұл заңға салтанат заңы деп ат қойды. Ал қоғам арасында ата-аналардан балаларды тартып алу жеңілдейді деген ақпарат тарап жатыр. Астанада экс-министр Қуандық Бишімбаевтың ісі бойынша сот процесі жалғасып жатыр. Жалпы бұл сотта элитаның деңгейі өресі әшкереленді. Ел үмітпен қарап отырған үкіметте қандай адамда жүретіні әйгіленді. Қазақ билігінің беті ашылды. Оны көрген, оған үңілген халық түңіліп кетті. Үрей мен үмітсіздік бойды билеп алды. Үш апта болды, қарғын судың кесірінен Қырғазағы үрей құшағында. 12 облыста төтенше жағдай жарияланды. Қызыл судың қаупі әлі сейілген жоқ. 12 сәуірдегі жағдай бойынша 99 мыңнан астам адам эвакуацияланды. 220-ға жуық жол шайылып кеткен. 66 елді мекенге көлік қатынай алмай қалды. Енді тасқын су басқалы ұлыс медиа екі өңірде болып қайтты. Құлсарыдағы ахуал мен солтүстік Қазақстан облысындағы ауылдардың төтенше жағдай кезінде қандай күй кешкенін арнамыздағы арнайы репортаждардан көре аласыздар. Әкімдердің әрекетсіздігі зардап шеккен тұрғындарды ғана емес, мемлекет басшысы Тоқаевты да ашуландырды. Халықтың үй-жай, дүние мүлкінен айырылып, тентіреп кеткен үшін кімдер жазаланды? Осыған тоқталсақ. Әзірге кейбір жоғары лауазымды шенеуніктерге тәртіптік жаза ғана қолданылды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр мен су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітов, сондай-ақ Атырау, Ақмола, Алматы, Павлодар және Абай облыстарының әкімдері қатаң сөгіс алды. Қызметке толық сәйкес келмеу туралы ескерту Ақтөбе, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдеріне жіберілді. Заң бойынша екі рет сөгіс алған адам жұмыстан шығарылады. Сөгіс алған шенді мерекелік 90-дық сыйақыдан бонустан қағылады. Алтайдан кейін сөгістің күші автоматты түрде жойылады. Бұлайша айтқанда алып бара жатқан жаза емес. Ал одан кейінгі ауыр жаза ол Ақтөбе, Қостанай, Батыс Қазақстан облыстары әкімдері алған қызметіне толық сәйкес еместігі туралы ескерту. Одан кейінгі қадам қызметтен босату. Бұл жаза түрі 12 ай, яғни 1 жыл бойы мойнында әлініп тұрады. Демек, аталған 3 облыс әкімінің тағдыры қазір қыл үстінде. Осы үш облыстағы ахуалды сараласа, қай өңірде ең көп адам эвакуацияланды дегенге келсек, Батыс Қазақстан облысы мен Ақтөбеде жағдай шамалас. 7000-нан астам адам қарғын судан құтқарылған. Батыс Қазақстанда облыс бойынша 7039 адам эвакуацияланды, оның ішінде 3538-і бала. Облыс бойынша 161 эвакуациялық пункт жұмыс істейді. Онда 1000-нан астам адам орналасқан. Ақтөбе облысында 1087 үй су астында қалды. Қалған эвакуацияланға 1354 адам уақытша орналастыру пункттерінде, 6188 адам туыстарында, 10000-нан астам ауыл шаруашылық жануарлары қауіпсіз орындарға айдалды. Солтүстік Қазақстан облысында 178 үй, 185 үй маңында аумақ су астында қалып, 1266 адам және 2400-ден астам жануарлар эвакуацияланған. Тоқаевтың кәріне ұшыраған әкімдердің тәжірибесі жоқ дей алмайсың. Күні кеше келгендер емес. Сол елдің жердің азаматтары, әмбе жыл сайын су тасқыны болатын өңірлер. Сонда апаттың алдын алу үшін не бөгет, не кедергі болды? Кім қолбайлау болды?
Тоқаев осы жағдайдан кейін әкімдерді сайлау жүйесін енгізеді деп үміттенеміз. Әйтпесе өзі тағайындаған жандар үшін қашанғы кешірім сұрап, жұрт алдында жауапкершілік ала береді. Айтпақшы, ол әкімдер ауыздарын қуш өппен сүртіп отырған жоқ. Биыл су тасқынын алдын алу үшін 7 миллиард теңге бөлінді. Өкінішке қарай, бұл ақшаны ендігі су шайып кетті. Бұдан бөлек, Қазақстан ғарыш сапары 23-24 жылдары су тасқыны мен өртті алдын ала болжау, бақылау үшін бюджеттен 1,4 миллиард теңге алған. Алайда көріп отырғанымыздай, ештеңені болжап қарқылмады. Аграрлық сарапшы Кирилл Павлов Қазақстан ғарыш сапары тапсырыс берушілерге ақшаны қайтарса әділетті болар еді деп жазады. Қайтарса қайтарсын, немесе халықтың шығынынан өтеуге жұмсасын. Осындай ерең алаң сәтте квазисарапшылар, яғни билікпен ымыралас саясаткерлердің телеграм арналарында әкімдерді мақтауға тұрарлық деп қолпаштап жатқаны ыңғайсыз көрінді. Мысалы, сарапшы Оразғали Селтеев өз телеграм каналында Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаровтың бір видеосымен бөлісіп мақтауын асырған. Бізде жүйе қалай жұмыс істейді? Әлеуметтік желідегі әр сын мен әр мақтаудың скрині ағордаға жетеді. Оларға әкім «молодец» деген жазбаларды президентке көрсету мақсат. Сондықтан кеде мақтаулар әдейі қолдан ұйымдастырылады. Ол үшін арнайы пиар команда жалдайды. Сөйтіп тапсырыспен пост жазғызып, әкімді әлде бір шенеунікті жаманаттан арашалап алуға тырысады. Ол әрине бізбен сіздің қаражатымызға. Ақтөбе облысының әкімі Асхат Шахаровты жақсы білетіндер оның 2013 жылға дейін спорт саласында еңбек еткенін ұмытта қоймаған шығар. Ол дзюдодан әлем чемпионатынан қола жүлдегері болған. Самбодан үш дүркін әлем чемпионы және 2000 жылы Сиднейде өткен олимпиада ойындарының қатысушысы ретінде қазақстандықтар арасында жақсы танымал. Олимпиададан кейін Шахаров мырза жаттықтырушылыққа ауысты. Кейін олимпиада резервін дайында орталығының директоры қызметін атқарды. Одан кейін мемлекеттік қызметке 2013 жылы келді. Оның алғашқы сатысы Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданының әкімі қызметінен басталды. 4 жылдан кейін Зеленов ауданына ауысып 2020 жылы Ақтөбе қаласының әкімі болды. 2023 жылдың 5 қыркүйегінде Ералы Тоғжановтың орнына Ақтөбе облысына басшы болып тағайындалды. Мемлекеттік басқару саласында бірнеше жыл тәжірибе жинаған басшының бір емес, екі рет сүрінуі бізге түсініксіз. 2022 жылы Ақтөбе қаласының әкімі ретінде су тасқынының алдын алу шарасын жүргізбей, салдарынан 3316 адам баспанасынан айырылған. Жалпы спортшының шенеунік болып кететініне сіздер қалай қарайсыздар? Мысалы, мен қарсымын. Әр адам, әр маман өзінің жұмысымен, өзінің қызметімен айналысу керек. Қостанай облысының әкімі Құмар Ақсақалов та жас емес. 98 жылдан бастап Қостанай облысы Мендіқара ауданының әкімі болған. Солтүстік Қазақстан облысын 5 жыл бойы басқарған. 2022 жылдың 90 айынан бастап Қостанай облысының әкімі болып тағайындалды. Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев Жамбылдағы гидромелиоративтік құрылыс институтында оқыған. Судан қалай қорғануды беске білуі керекті. Оралда 12 жыл әкімшілікте жұмыс істегені тағы бар. Билік су тасқынынан зардап шеккендерге қандай қолдау көрсетпек? Барлық су басқан үйлер құжаттарының бар жоғына қарамастан қалпына келтіріледі. Тасқыннан зардап шеккен және қиын жағдайға тап болған тұрғындар әкімдікке тиісті өтінішпен жүгіну арқылы бір реттік төлем ала алады. Зардап шеккен жеке кәсіпкерлер мен шағын және орта бизнес субъектілеріне кредиттерін және салықтарды төлеу кейінге қалдырылады. 3 ай мерзімге деді. Бұл уақытта ел есін жиып үлгере ме? Банкте есепте тұрған кредит түсінікті, су шайып кеткен дүние мүліктің ақшасын қалай қайтарады. Әр техника кредитте халықта. Қостанайда бір шаруаның 700 қой ешкісі суға тұншығып өлген. Нарық бағасымен мал басын 40-50 мың теңге деп алса, Қостанай облысы Жангелдин ауданындағы шаруаға 35 миллион теңгені кім санап береді?
Тасқын су кезінде қырылған малдың өтемақысы ұлттық статистика бюросы жариялаған жануарлардың түрлері, жынысы мен жас шамасы бойынша нарықтағы бағасы негізінде анықталады деген ақпарат тарады. Демек, әр тұяқ есепке алынып, елін салынып, құжатталған болу керек. Заң бойынша табиғи сипаттағы төтенше жағдайлардан зардап шеккендерге келтірілген залал жергілікті бюджет есебінен өтеледі. Дамыған елдерде мұндай жағдайларда өтемақы төлеу механизмі бұрыннан дамыған. Сақтандыру. Мысалы, 2013 жылы Солтүстік Америка табиғи апаттардан 37,5 миллион доллар шығынға шыраған. Бұл соманың жартысына жуығы сақтандырылған. Еуропа континентінде табиғи апаттардан болған шығындардың 40%, яғни 22,5 миллиард доллары сақтандырылған. Ең үлкен шығынға шыраған Азияда 60 миллиард доллар. Бұл соманың тек 5% ғана сақтандырылған. Қалғаны халықтың, экономиканың, мемлекеттің мойнына жүктеледі. Ал Африкада бұл көрсеткіш 1%-дан аз. Төтенше жағдайларда қираған дүниені қалпына келтіру үшін әлемнен қаражат жинау басталады. Қазақстанда осы Африка сценариімен келеді өкінішке орай. Жабылып жан-жақтан жылу жинаймыз. Бюджеттен, резервтен, жеке компаниялардан. Жарайды, Африкаға қарағанда бізде ақша бар дерлік, бірақ қара континенттің моделімен өмір сүреміз. Сәуірдің ортасында Шығыс Қазақстан облысында қалың қар еруі, Батыс Қазақстан облысына Ресейден мол судың келуі болжанады. Марқакөл, Қатонқарағай, Глубокая, Үлкен Нарын және Алтай аудандары тәуекел аймағында. Өзендердегі су деңгейі әзірге қауіпті межеге жеткен жоқ, мұздың еруі енді басталады. Ал таулы аймақтардағы су қоймаларында мұз қабатының жұқаруы байқалады. Ал енді Атырау облысын 70%-ға су басады деп отырғандар да бар. Құлсардағы жағдай енді тым аянышты. Ал Атыраудан көшіп кетіп жатқандар да дәл қазір аз емес. Сәуір болса да, тәуір болмай тұрғаны осы жағдай әлі де бақылауда. Қасым Жомарт Тоқаев олигархтардан да көмек сұраған еді. Кімдер қол ұшын созды, кімдер бұғып қалды. Енді осыған тоқталсақ. Кім қанша теңге аударды? Мына таблицаны тамашалай отырыңыздар. Көзге түсетіні, халықтың бүкіл ақшасы қалтасында отырған Каспи банктің өте аз мөлшерде қаражат бөлуі. Руслан банк ішінде бұл қаражат өте аз. Айтпақшы, танымал тұлғалар арасында туған жері Ақтөбеге ақша аударған Димаш Құдайберген болды. Димаш 15 миллион теңге аударып, туған жеріне барып, төтенше жағдай астында отырған тұрғындармен кездесіп, қолдау көрсетті. Президент олигархтарды Қазақстан халқына көмектесуге шақырғанына қарамастан, олигархтың бәрі бірдей өз отандастарына көмек қолын созуға дайын емес болып шықты. Бірқатар байлардың бизнесі мемлекеттік субсидиялардың және кейде сол олигархтардың өнімдерін сатып алуға соңғы ақшасын беретін қарапайым азаматтардың арқасында өркендеп жатқанын олар түсінеме. Осының үстіне 2 жыл бұрын мемлекет басшысы олигархиялық капитализмнің жойылып, бизнестің отандастар алдындағы әлеуметтік жауапкершілігінің басталғанына талап етті. Биловичтер отбасы Forbes Қазақстан тізімінде 10-шы орында еленеді. Олардың байлығы 79 миллион доллар. Александр Белович ұлы Павелмен бірге Базис А құрылыс корпорациясын иеленеді. Зардап шеккендерге көмектескені туралы еш жерде айтылмады. Ал BI Group деген тағы бір ірі компания Қазақстрой компаниялары керісінше көмек қорына 500 миллион теңгеден жіберген. Forbes Қазақстан тізімінде 14-ші қатарда Нұрсұлтан Назарбаевтың қызы Дариға Назарбаева тұр. Экс-президенттің үлкен қызының қандай активтері барын елестету қиын, бірақ әлемнің түкпір-түкпіріндегі сәнді үйлер туралы мәлімет бұқаралық ақпарат құралдарында мезгіл-мезгілмен шығып тұрады. Бұл ретте Forbes рейтингінің 29-ші қатарында тұрған ұлы Нұрәли Әлиев екеуінің иелігінде Европа плюс Қазақстан
бар тағыда Радио Сити телерадиокомпаниясы, НТК телеарнасы пайда көріп отырғаны анықталады. Алайда олардың қайырымдылық көрсеткенін көрсетпегенін ешкім білмейді. Оның үстіне олардың 155 миллион доллар байлығы бар туысы Нұрбол Назарбаевта бұл жолы үнсіз қалды. Сенат тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жазаны күшейтетін заң жобасын мақұлдады. Енді оған президент қол қоюы керек. Белсенділер тобы бұл заңға салтана заңы деп ат қойды. 2023 жылы қыркүйекте парламентке түскен заң жобасын сенатта қазір мақұлдануына Салтанат Нүкенованың қазасы түрткі болды деп есептейді сарапшылар. Осыдан 4 жыл бұрын тұрмыстық зорлық-зомбылық жасағандарды қылмыстық жауапкершілікке тарту туралы заңға өзгеріс ине мәжілістен кері қайтқанды. Ол кезде белсенділер тобы қарсы шығып бастама орта жолда қалды. Қазір жағдай басқа. Соңғы жылдары әйелдерге қарсы қылмыстың артуы фемицид дейді. Әйелдердің отбасындағы тирандардың қолынан қаза табуы, педофилдердің тыйылмауы, суицидтің өршуі жаңа заңның қажеттігін туғызды. Елде соңғы 6 жылда әйелдер мен балаларға қарсы жасалатын зорлық-зомбылық саны 3 есе артқан. Заң жобасы 70-тен астам түзетуден тұрады. Жеке адамға, оның ішінде балаға қатысты зорлық-зомбылықтың барлық түрі үшін жаза қатаңдатылады. Бүгін біз әйелдердің құқықтарын қорғауға және балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге арналған заңдарды қабылдадық. Бұл заңдар президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен қабылдағанын атап өтуіміз керек. Осы заңдармен жұмыс істеген кезде біз енді қоғамдағы пікірлердің бәрін ескердік, әртүрлі әлеуметтік топтармен, сарапшылармен де жұмыс істедік. Сондықтан енді бұл заңдар жан-жақты пысықталды деп ауыз толтырып айта аламыз. Жалпы бұл заңдар үш мақсатқа жетуге мүмкіндік береді. Біріншіден, әйелдер мен балалардың құқығын қорғауға қосымша құқықтық тетіктер қалыптастырады. Екіншіден, тұрмыстық зорлық-зомбылық үшін жауапкершілікті, қылмыстық жауапкершілікті күшейтеді. Және үшіншіден, қиын жағдайға душар болған отбасыларына және балаларға көмек беретін арнайы әлеуметтік құрылымды қалыптастыруға құқықтық негізді дамытады. Сол себепті енді осы заң қоғамымыздың сұраныстарына сай келеді деп есептейміз. Оның ішінде балаларға қатысты зорлық-зомбылыққа қатысты қылмыстар үшін татуласуды алып тастау, бала зорлау үшін бас бостандығынан өмір бойына айыру, балаға жыныстық сипатта тиісу үшін қылмыстық жауапкершілік енгізу, ұрып-соғу және денсаулыққа жеңіл зиян келтіру үшін қылмыстық жауапкершілік енгізу. Балаларға қатысты зорлық-зомбылық қылмыстарын тергеу кезінде күдіктіні қамауда ұстау, буллинг үшін жауапкершілік. Сонымен қатар баланы автобустан мәжбүрлеп түсіріп тастау үшін жауапкершілік енгізу. Ерекше қажеттіліктері бар балаларға арналған мекемелер мен лагерлерді лицензиялау. Өткен жылы тұрмыстық зорлық-зомбылықтан 69 әйел мен 7 бала көз жұмды. Оған күн сайын 342 адам ұшырайды. Сонымен қатар отбасылық және тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша барлық істер жәбірленушінің өтінішінсіз тіркелетін болады. Егер ұрып-соғу немесе денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру кәмелетке толмағандарға жалпы құқық бұзушыға тәуелді адамға қатысты жасалса, онда полиция бұл фактіні дереу тіркеуге міндетті. Бұрын полиция әрқашан өтінішті талап ететін. Әрине, жәбірленушілер оны бермейді немесе оны кейін өтінішті қайтарып алуға көндіреді. Дәл осындай норма көшедегі кездейсоқ куәгерлерге, сондай-ақ кез келген бейнежазбаларға қатысты жұмыс істейді. Олар қылмыстық іс қозғауға негіз болады. Егер баланың денесінің көгергені байқалса, ал бала оны отбасында ұрып-соғып жатқанын айтса, мұғалімдер заң бойынша дереу полиция шақыруға міндетті. Ал полиция бұл істі одан әрі тергеуге міндетті. Көбінесе әйелдер полиция шақыруға үлгермеуі не оған жағдайы келмеуі мүмкін. Оны күйеуі сабап жатқанда телефонға қолы жетпейді. Осы жағдайда көрші қолаң куәгерлер жалпы қоғамнан бейжай қалмауы өте маңызды.
Сондай-ақ, қазір жәбірленушілердің өтініші бойынша сот агрессорды эмоцияларымен ашуын басқаруды үйрену үшін психологиялық кеңес алуға міндеттей алады. Жаңа заңға сәйкес, агрессормен бір үйде тұруға болмайды. Бұл ретте сот зорлық-зомбылық көрсеткен адамның үйде немесе пәтерді жалға алу мүмкіндігін ескеруге міндетті емес, және қаулы бойынша жалпы тұрғын үйден 30 тәулікке дейінгі мерзімге кетуге міндетті болады. Міне, осындай өзгерістер. Айтпақшы, заңға президентті қол қоймауға қарсы үндеп жатқан белсенділер тобы бар. Олар әлеуметтік желіде бірігіп заң қабылданса, ата-аналардан балаларды тартып алу жеңілдейді. Содан соң Еуропаға саттады деген қисынсыз әңгіме таратып жүр. Әділет министрлігі де заң шығарушы топта бұл қауесетті жоққа шығарды. Ювеналды заңға еш өзгеріс енген жоқ. Сол бұрынғы қалпы. Сонда бұл дүрбелең қайдан шықты? Жоғарыда айтқандай, баланың денесі көгерсе, не қандай да бір куәгерлер шағымданса, ата-анасының үстінен іс қозғалады. Осы жағдайды ажырасу процесі кезінде баласын бөлісе алмай жүрген жұптардың бірі екіншісін ата-ана құқығынан айыру үшін пайдаланып кетеді деген қауіптен шыққан. Қалай болғанда да баланың қауіпсіздігі бірінші орында болуы керек. Астананың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында экс-министр Қуандық Бишімбаевтың ісі бойынша сот процесі жалғасып жатыр. Осы аптада Бау мейрамханасы жұмысшыларының WhatsApp-та өзара жазысқан хаттары оқылды, жарияланды. Мейрамхана қызметкерлерінің бір-біріне Қуандық ойран салып жатыр, випканы бас аяғынан төңкеріп тастады, әйелі тірі шығар деп үміттенем деп жазғандары белгілі болды. Жалпы қоғам тарапынан немқұрайлық. Аш пәледен қаш пәле позициясы өзгермейінше жоғарыда атап өткен заңды неше рет қабылдасақ та тиісті нәтиже беруі қиындау. Сот процесін бақылап отырсаң, салтанаттың өмірін арашалап қалуға болар еді. Егер айналадағылар құлық танытқанда деген ой еріксіз келеді. Осы аптада халқа билердің суреті тарап кетті айтпақшы. Ол КТК телеарнасының эфирінде шыққан дейді. Оны блогерлер скринде жар салған. Содан арна да блогерде жазаланатын болды. Енді тексеру жұмысының қорытындысы шыққанша сот залына журналистерді кіргізбеу жөнінде шешім қабылданды. Журналистер процесті Астана соттар ғимаратының 6-шы қабатынан онлайн қарайтын болады. Десе де, соттың қаралымы әлі өте көп. Бенелеп айтқанда, Бишімбаевтың соты түрік телехикаяларынан да арта шықты. Қазір барлығының аузында осы процесс. Апта сайын бір адамды кейіпкер етіп бөлек шығарады. Синими указаны, они это кровоподтёки, которые описывают. Красными это ссадины, осаднение кожи. И в заключении эксперта при исследовании трупа с учетом всех результатов дополнительных исследований был установлен судебно-медицинский диагноз с указанием подробно составляющих эту черепно-мозговую травму. Это все кровоподтеки, ссадины, рана. Это еще наружные повреждения под мягкими покровами. Также обнаружены кровоизлияния дополнительные, также в затылочной части. Эти все повреждения в судебной медицине рассматриваются как наружные контактные повреждения. То есть те повреждения, которые приводят к повреждению головного мозга. Әлеуметтік желі өткен аптада прокурор қызды Әлиямен мәншікке теңесе, осы апта сот медициналық сарапшы Тахир Халиназаровты көкке көтерді. Ол салтанаттың өлімінің себебі жайлы айта келе, өлімге жарақаттың бәрі әсер еткенін, жеке осы соққа оған себеп болды деп бөліп қарауға болмайтынын айтты. Оның сөзінше, есі бар, ояу адам басынан мұндай жарақат алмайды. Кездейсоқ құлап кетсе де, ол міндетті түрде басын рефлекторлы түрде қорғап құлайтыны анық. Адам биіктен құлап кетсе, онда басын қорғай алмайды. Бірақ жерде тұрған адам басын жерге соғып, мұндай зақым ала алмайды. Сондай-ақ ол марқұмды қылқындырғанын жеткізді. Басында Бишімбаевқа болысты жұмсақ қарады деп қоғам қарсылығына ұшыраған сот осы аптада сотталушы тараппен сөзге келіп қалды. Сотталушының адвокаты судья Айжан Көлбаевадан бас тарту туралы өтініш жасауға шешім қабылдады. Бірақ судья өзгерген жоқ.
орнында қалды. Басты куәгерлердің бірі оқиға орнында болған Бақытжан Байжанов салтанаттың туыстарынан жыларман болып кешірім сұрады. Бақытжан Байжанов сотта қайғылы оқиға болған күні сағат 3:30 шамасында Қуандық Бишімбаевқа әл үстінде жатқан салтанатқа жедел жәрдем қызметін шақыруды сұрағанын айтты. Алайда сотталушының сөзінше Бишімбаев оған тыйым салған. Салтанатқа мен айттым, жаным ашып, вот салтанат, если вот көп ұрса берсеңіздер, вот неге кетпейсіз деп. И в тот момент салтанат маған айтты, что Бишімбаев ұрсқан сайын, ұрған сайын келіп өзі кешірім сұрайды, содан да мен оны аяймын, сол үшін кете алмаймын деп айтты. Но соттың қашан аяқталатыны белгісіз, оны айтуға әлі ерте. Тараптар сотқа сөйлеуге кімді шақыратыны да анық емес. Бишімбаев жүгінген көріпкел келеме. Оның экс-әйеліше айтарым бар деп отырған Назым Қаһарманның да пікірі бұл сотта маңызды болатын сияқты. Жалпы желіде сан сақта жүгіріп жатқандар көп. Бұл резонанс қоғамды оятуға, біріктіруге әсер етті ме? Отбасындағы тирандардың тилуына түрткі болды ма? Қоғамға келетін болсақ, экшенді әйгілі әулет болған соң немесе хлеб Израилеше ғана елең ете қалатын емес, басқа да маңызды мәселеге үн қосатын нағыз азаматты қоғамға айналсақ дейсін. Әрине, резонансты оқиғалар біргуге болатынын көрсететіні алғы шарт. Жалпы Бишімбаевтың сотта қоғамдағы көп проблеманы жалаңаштады. Экономика неге құрдымға кеткені, жемқорлық неге жайлағаны, заңды белден басу, сотта сатып алу осылардың бастауында биліктегі Бишімбаевтар тұрғанын халық сезіп қойды. Элитаның деңгейі өресі әшкереленді. Ел үмітпен қарап отырған үкіметте қандай адамдар жүретіні әйгіленді. Қазақ билігінің беті ашылды. Оны көрген, оған үңілген халық түңіліп кетті. Үрей мен үмітсіздік бойды билеп алды. Айтпақшы, Бишімбаевтың адвокаттарынан сұхбат алған кезде миллиондап ақша алды деп жала жапқан үшін Гүлжан Ерғалиева екі әріптесін сотқа берді. Бірі Дикая Орда телеграм арнасының иесі, Пресс-кезе сайтының жетекшісі Данияр Әділбеков. Ол өткен аптада қамауға алынды. Екіншісі журналист Марат Асиповтың үстінен іс қозғалуы мүмкін. Ерғалиева бұл туралы Фейсбукте пост жазды. Сенбі күні мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев еліміздегі жойқын су тасқынының салдарын жою және зардап шеккен азаматтарға көмектесу үшін басқа шараларға жұмсалатын қаржыны барынша үнемдеу қажет екенін ескере отырып, биылғы 13-14 маусымға жоспарланған Астана халықаралық форумын өткізбеу туралы шешім қабылдады. Президент форумға шақырылған қонақтар бұл шешімге түсіністікпен қарайды деп сенетінін жеткізді. Астана халықаралық форумы өз жұмысын 2025 жылы жалғастыратын болады делінген Ақорданың ресми мәлімдемесінде. Жалпы миллиардтар бөлінетін осындай форумдардың біздің елге қажеті қанша. Жалпы бұндай форумдардың бізге еш пайдасы жоғын біз 30 жыл бойы көріп келдік. Ал ұлыстың көрермендері, сіздер қалай ойлайсыздар? Опора ломается. Опора падает. Падает опора. Завалила опору. Опору завалила. Ёб твою мать. На проводах держится. Скрэк пусть отключает десятку эту или сколько там, 100 000, блядь. Пошли отсюда нахуй, Саня. Это жесть, что творится. Опору завалила, блядь. А их на пути у льда, блядь. Соңғы келіп түскен тағы бір ақпарат, Петропавлда бөгет жарылып, қаланың тағы бір ауданын су басып жатыр. Жергілікті билік тұрғындарды эвакуациялап жатқанын хабарлайды. Қала әкімдігінің хабарлауынша, Речпорт жақтағы айналма жолдағы топырақ үйіндісін су тасқыны бұзып өткен. Подгора ауданынан адамдар эвакуацияланып жатыр. Қожзавод ықшам ауданында да су басып жатқаны хабарланады. Қаланың тең жартысы әлі күнге дейін сусыз отырған көрінеді. Все, у нас кончились мешки. Прорвало. Блин, и там прорывает. Все.
Вся вода пошла на косогор. Пошел размыв. Все, дома начал топить. Вода пошла туда, в подгору. Сузин, шыны керек, депутатында, төтенше жағдайында біз көріп атқан жоқ, тек техникаларын көреміз, не істеп жүрген білмейміз. Әр ауылды аралап жүрмін мен қазір, сөзің шынына келгенде. Бүкіл ауылдың белсендерін жинап, давай үйтейік, үйтейік, ауызды шықтырақ, давай мынан қорғақ балай қалған жеті. Күндізде мана айналып шықтым бәрін сол. Сонда ауызды шықтырақ орнатып жүр осы жерде. Бірақ енді, бірақ сол айналып жүргеннің ішінде біз, бізге келіп жанасып жатқан үкіметтен ешкімді көріп атқан жоқпыз. Свет жок, бул көмөк деген ул халкка беретин көмөк беребиз. Жана радиодо кайсы эстип келип отур, баардык өшөрдүн баарын тек тегиштеп койдук, биттик, сосын ошпиталь келип отур. Жаш деген 80 кеген. Бүгүн Беленбай жылдан бери өшөрдүн эшин кылган. Мына ала шуп кетип атыр. Баягыдан бир киши. Февралдын аягында кабарлагандан бери кайда? А вот там, где сильно потопило, да? Ага. Вы переживаете? Конечно, это же дом. Это же надо заново строить потом надо, да, наверное? Он камышитовый, ему конец. Понимаете, эти дома, вот они кирпичом еще сделаны, как-то обложены. А там у нас камышитовый, и он просто обитый фанерой. Зимой и тоху было холодно, топишь, топишь. А теперь все, оно зайдет там, стены, все промокнет, все. Ну, наверное, деньги выделят, построят вам новый дом. Да, перестаньте. Кому мы нужны старики? Ардақты ағайын, аптадағы айтарымыз осы. Ұлыс медианың әлеуметтік желілердегі парақшаларына жазылыңыздар. Маңызды оқиғаларыңызды, айтар мәселелеріңізді біздің WhatsApp нөмірге жолдаңыздар. Аман, сау болыңыздар.